Шуманай районының Бегжап ауыл пухарлары жиындағы Бақрам Илғар кластер жуапкершілігі шекленген ғалешілік кластерінің ұлыма жер майданы 897,4 гектар. Сонан 743 гектары суғарлатқын жерлер есаптанады. 2022 жыл өнімі үшін ғалле майданы 300 гектарды құрайды. Кўргазмали семинар қатнасушылары дәстілеп кластерге тиесілі майданлардың бүгінгі жағдайы. Ендігі жылғы өнім үшін таярлығы менен жақыннан танысты. Бүгінгі күнде дала майданлары лазер жәрдемінде жерді тегістілеу үскенесі менен тегістіленген. Әлбетте бүгінгі судың тамтарсылығы сезіліп атырған дәуірде суды тежеуші технологияларды нәтижелі пайдалану оғада ахметлі. Бұндан соң осы жердің өзінде республикамыздағы барлық районлардың 4 сектор басшылары һәм ауыл қожалығы қанегелері қатынасуында ұшырасуы болып өтті. Оған Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің басшылығы Қахраман Сариев қатынасты. Дәстілеп биылғы ауа райының ынжықлықтарына қарамастан Тырауда жақсы нәтижелерге ерісіп атырғандығы атап өтілді. Соның менен бірге алдағы уақытта 2022 жылғы өнім үшін пұқта даярлық көру мәселесіне айрықша ітібар қаратты. Ақиқатында қанегелердің айтуынша, қазіргі ауа райының ашық күндерінде істелген бір күнлік жұмысты ертең қыс айларында 10 күнде де істеп болмайды. Соның ұшында өтіп атырған һәр бір күнді ғанимет білу һәм әзірден кешіктіріп болмайтын үләжларды баслау зәрур болады. Ұшырасу давамында ауыл қожалығында байланатын техникалардың сазылығына да ітібар қаратылды. Мағлұмат орында айтатын болсақ, өтіп баратырған жылдың өзінде республикамызға 207 трактор һәм лазер жәрдемінде жерді тегістілеу үскенесі алып келінген. Бұл бағдардағы жұмыстар елде давам ететінлігі атап өтілді. Барлық диқан фермерлер бар болған техникалардың сазылығына ітібар қарату лазымлығы айтып өтілді. Һәм бұл бойынша анық тапсырмалар берілді. Бүгінгі күнде республикамызда 18 мың километр салмалар бар. Олардан нәтижелі пайдалану да мол зүрәтке тикар жаратар анық. Ұшырасуда бұл мәселеге де ітібар қаратылып, оларды тазалау һәм қайта қазу бойынша вазипалар белгілеп алынды. Шөрдайына қатынашып қылынған іштерін көрдік. Жүде кәтті тәйгерлік көрілген. Айтышымыз керек, ене, ерлеріні, мелоратив ахвалыны яқшылаш, арық зауырларыны тазалаш, кейінгі ене, ғалла тәрбиесі, ва ене, дәлелеріні лазерлер білен текісләш бойынша кәтті көлемдегі işlerini көріп, ене, біз азыр ене, гуахы болдық. Әлбәтте, біз бұны өзімізді түменде азыр рейцеләштіріп, пақта иғым терімі, бір таманына ине азыр екюниге етмақта, кейінгі ел үшін әлбәтте ине абухаваны құлай келешіден пайдаланып, азыр шу жүде кәтті зәмін ярасшымыз керек, тәргерлік көрішіміз керек. Алдыңгі бұ пақта ғалладан пәс хасылдарлық алып, ине азыр зәрәр көріп, ішешінің ұмман азыр мүмкін емес ондай қылып. Әлбәтте ине бұ сақаларда кластер тізімлеріне жары қылынышы, пақтачылық кластерлеріне, ғалләчілік кластерлеріне, кейініне башқа қышлақ қожалық сахалары бойынша чаруачылық, бағдарчылік кластерлерінің тәшкіл қылынышы бүде кәтті бір шу сәмәрі береді, азы өзіні көрсетті. Кластерлер өзіні, шу һәр өзіні шу пақтачылық кластері болады еген болса, шу саха бойынша өзіні мәсуліетлі тәшкілат сифетті азыр сезіп башлады. Бұ бірінші таманы, екінші таманда әне өзләре шу кластерлер енді шу мақсулат пақта кластері болады еген болса, шу пақтаны дараметі оны ертеге шуны хасылдарын көтәрі шу өзі кластер үшін керекілігіні өзіні шу әне кейінгі іш фаалияты үшін әгер кәм қаражатлы қылып еткізсе пайдасы ине көпірақ алышыны кластерлерім өзі әмәсі сезіп башлады. Сондай ақ айрым аймақларда Тарауда алып барылып отырған жұмыстардың елі төмен екенлігі сын көзқарастан талқыланды. Орын алған кемшіліктерді өз уақытында сапластыру бойынша тапсырмалар берілді. Ұлым алғанда семинар дауамында ауыл қожалығының барлық тараулары алдына 2022 жыл өнімі үшін пұқта даярлық көру һәм барлық агротехникалық ләжларды өз уақытында әмелге асыру бойынша бір қатар вазипалар жүктетілді. Әлбетте ауыл қожалығы тарауы мемлекетіміз экономикасының тикарын құрайды. Соның ұшында ана жерден мол өнім алу әрқашанда әхметлі болып келген. Өткерліп атырған бұндай ләжлер болса, бұл бағдардағы жұмысларды елі де жеделестіруге жәрдем береді.